Ағымдағы жылдың 1-ші қыркүйегінен бастап полиция қызметкерлері жол қозғалысын реттеу үшін алатаяқты қолдануға көшеді. Айта кету керек, алатаяқтар жол қозғалысын реттеу үшін әсіресе кешкі уақытта және жол көлік оқиғалары мен жолдарда кептеліс пайда болғанда, оның ішінде бағдаршамдар жасамай қалғанда, көлік құралдарының ұйымдасқан колонналарын алып жүруге, терроризмге қарсы операцияны немесе күзет іс-шараларын өткізу кезінде, табиғи және техногендік сипаттағы төтенше жағдайлар мен олардың салаларын болдырмау алдын алу кезінде қолданылатын болады. Нәтижесінде жүргіншілер мен полиция қызметкерлерінің қауіпсіздігін арттырады. Бүгінгі күні автожолдардағы патрульдік полиция жұмысы толығымен автопатрульдеуге ауыстырылды. Ендігі жерде полиция қызметкерлері көліктерді қолмен белгі беру арқылы тоқтатуына жол берілмейді.